Assalamu alaikum. Эфирде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Қазақстанда 9000-ға жуық электромобиль бар. Алайда мұндай көліктердің жүріп тұруына арналған инфрақұрылым жоқ. Атырау облысына қарасты Махамбет ауданы сотының судьясы пара алды деген күдікке ілінді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының жоғарғы соты хабарлады. Оралда емханалардың бірінен өрт шықты. Оқиға таңғы сағат 9 шамасында нөмірі 4-ші қалалық емханада орын алды. Бүгінде елімізде 9000-ға жуық электромобиль бар. Алайда мұндай көліктердің жүріп тұруына арналған инфрақұрылым жоқ. Парламент мәжілісінде электромобильдерге арналған инфрақұрылымды дамытуға бағытталған заң жобасы бірінші оқылымда талқыланды. Осы заң аясында болашақта салынатын қалааралық жолдарға және айналма жолдарға электромобиль станцияларын орнатуға жер қарастырылады және электрмен жабдықталады деп отыр депутаттар. Дизельмен, бензинмен жүретін автокөліктер соңғы жылдары газға көшкен болса, енді елімізде электромобильдер көбейе бастады. Яғни электр энергиясымен қуатталып жүретін көліктерден зиянды қалдықтар шықпайды. Бұл экологияны қорғау үшін таптырмайтын көлік түрі. Депутаттардың айтуынша, соңғы бір жылдың ішінде Қазақстанға әкелінген электромобильдердің саны 10 есеге артқан. Яғни қазір елімізде 9000-дай мындай көлік бар. Алайда оларды қуаттау орындары толық қамтылмаған. Электромобильдерге арналған инфрақұрылымды дамытуға бағытталған заң жобасы осыны қамтымақ. Бүгінгі таңда оның саны 9000-ға жетті. Яғни 9 есе, 10 есе өсіп кетті. Бұл заңды қабылдап, бұл заңды біз өндіріске енгізіп жатқан себебіміз осыған келген автомобильдерге инфрақұрылым дайындау. Яғни енді ол келесі жылы 20 мың болады. Арғы жылы 20 мың болуы мүмкін. Жол жүру ережелерін бірнеше заңға өзгеріс енгізіп жатырмыз. Болашақта болатын барлық жолдар қала аралық жолдардың барлығына осы электромобильді зарядтайтын электр станцияларына жер беріледі. Біріншіден, екіншіден оған өзінің қуатын қуаттайтын электр энергиясы берілетін болады. Ол үлкен және үлкен паркингтерде, сауда орындарында үлкен, вокзалдар, таксилер тұратын жерлерде, вокзалдарда, аэропорттарда барлық жерде осы орналасатын болады. Сондай-ақ мәжіліс депутаттары электромобиль иелеріне ақысыз көлік тұрағын беруді ұсынып отыр. Электрлі қозғалыспен жабдықталған көліктерді қаңтаруға және қоюға арналған арнайы тұрақ орындарын бөлу, электромобиль иелерін көлік тұрағы үшін ақы төлеуден босату көзделіп отыр. Ол үшін көрші елдердің тәжірибесі зерттеліп жатқан көрінеді. Көршіміз Ресейде мысалы 1200 шаршы метрдегі егер сондай автопаркингтер болатын болса, сол жерге оларда 10 машина ғана тұруына және сол 10 машинаны ғана қуаттауға рұқсат берілген. Қазір біз соны қарап жатырмыз. Одан кейін Қытайда 20 жылдан бері бұл мәселемен айналысып келеді, өздеріңіз білесіздер. Бүгінгі таңда Қытайда 144 ұсынымды ережелері бар, стандарттары бар 144. Олар ұсыныс ретінде рекомендательный характері және орындауға міндетті 3 стандарттары бар. Оларды біз әрине жіті қазір бәрін зерделейтін боламыз. Ал жанармай құю станцияларының жанындағы электромобильдерге арналған орындарға басқа көліктер қойса айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынбақ. Мәжілісмендер тарапынан азаматтарымыз жаппай электромобильдермен жүруге көшсе, елімізде энергетикалық дағдарыс туып, энергия тапшылығы болмай ма деген сұрақ та туындады. Энергетика вице-министрі Сұңғат Есімхановтың айтуынша, электромобильдерді пайдалану жылы аймақтарда дамиды деген болжам бар. Сол себепті оңтүстік өңірлерде электр энергияны өндіретін газбен және жаңартылған энергия көздерімен шығаратын электр энергия мекемелері салынбақ. Сол себепті тапшылық мәселесі алдағы 3-4 жылда толық шешіледі деп сендірді ол. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыркек телеарнасы, Астанадан. 1999-2011 жылдары 8805 қазақ баласын шетелдіктер асырап алған. Сенатор Дархан Қыдырәлінің ұсынған мәліметіне сүйенсек, оның 5217-сі кәмелеттік жасқа толуына байланысты есептен шығарылды. Кәмелетке толмаған 3588 бала туралы есеп алынып тұрады. Өкінішке қарай, оңтүстік Африка еліне кеткен 30 баладан хабар жоқ. Сол сияқты Ақштағы 104 бала, Бельгиядағы 113 баланың тағдырын білмейміз. Ең сорақысы, 1999 жылға дейін елімізден қанша жетім баланың шетелге кеткені туралы мәлімет мүлде жоқ дейді депутат. Депутат премьер-министр Әлихан Смайылов пен бас прокурор Берік Асыловқа сауал жолдады. Анадан туа сала тастанда танып, одан қалды шетел асқан жетім балалардың тағдырына қатысты мәліметтер әрқилі. Шетелдіктермен асырап алынған қазақстандық балалар қазір ер жетіп туған ата-анасын іздей бастады.
Баршага маалым, 2000-ші жылдардың басында шетелдіктерге тек денсаулығында кінәраты бар балалар ғана беріліп жатыр деген ресми мәлімет болғанды. Алайда бүгінгі дәйекте олардың арасында сау балалардың да шетел асқаны мәлім болып отыр. 1999-2001 жылдар аралығында 8805 қазақстандық баланы шетел азаматтары асырап алған. Тек 2004 жылы ғана бас прокуратура шетел асқан балалардың тағдырына алаңдаушылық білдіріп, арнайы тексеріс жүргізеді. Жетім балалар мен оларды асырап алуға ниет білдірген азаматтардың бірыңғай мәліметтер жүйесін құруды ұсынды. Алайда бұл тексерістің және қабылданған шешімдердің орындалу барысы туралы бізге беймәлім, дейді сенатор Қадырәлі. Мысалы, оңтүстік Африка, Кения, Филиппин, Мексика, Мальта сияқты елдерге кеткен 120 бала бақылауға алынды ма? Ол жайында ақпарат жоқ. Ал 1999 жылға дейін асырап алынған балалар туралы мәлімет жоқтың қасы. Конвенцияға қол қойғанға дейін 99-2011 жылдар арасында шетелдіктер 8805 баланы асырап алған. Олардың 5217-сі қазір кәмелетке жасқа толуына байланысты есептен шығарылған. Кәмелетке толмаған 3588 бала туралы есеп алынып тұрады. Өкінішке қарай есеп бермейтіндер де аз емес. Мәселен, оңтүстік Африка еліне кеткен 30 баладан хабар ошар жоқ. Сол сияқты ақштағы 104, Бельгиядағы 113, тағы сол сияқты баланың тағдырын білмейміз. Ең сорақысы, 99-шы жылға дейін елімізден қанша жетім баланың шетелге кеткені туралы мүлдем мәлімет жоқ. Сенатордың бұл мәселенің қозғауына өткен жылдың соңында елге туған анасын іздеп келген Испаниядағы Майорка аралында тұратын Жәнібектің тағдыры түрткі болған. Өкінішке орай, Арқалық қаласында туған Жәнібектің туған анасын табуы оңайға түсіп жатқан жоқ. Ол анасын таппаған күйі еліне қайтты. Бұл жайт қоғамда үлкен резонанс туғызды. Әлеуметтік желіде кең талқыланды. Бір ғана Жәнібектің тағдыры бүкіл шетел асқан қазақ балаларының қандай жолмен асырауға берілгендігіне қатысты біраз заңсыздықтың бетін ашатын сияқты. Сенаторлар үкімет басшысы мен бас прокурордан 1999 жылға дейін шетелге кеткен балалар туралы зерттеу жүргізуді, шетел асқан балалардың тегінен ажырамасы үшін түрлі үйірмелер арқылы қолдау көрсетуді, қажет болса ата-аналарын табуға көмектесуді, тіпті кәмелет жасқа толғандарына Қазақстан азаматтығын алуына қолдау көрсетуді сұрады. Олардың ата-аналарын көріп тұрулары үшін ведомствоаралық келісімдер жасау, елшіліктер арқылы қолдау. 5-ші кәмелет жасына толған балалар қалаған жағдайда Қазақстан азаматтығын ала білулері үшін олардың таңдауына көмектесу. Өйткені олар біздің қанымыздың бір түйірі, жанымыздың бір бөлшегі. Бүгінде елімізде тіркелген ата-ана қамқорсыз қалған жетім балалардың саны 22 мыңды құрап отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Атырауда жемқорлардан тәркіленген қаражатқа 2 мектеп салынуда. Жоспарға сәйкес білім ошақтары биыл қолданысқа берілмек. Сондай-ақ мүгедектігі бар балаларға арналған 2 орталыққа арнайы жабдықтар алынды. Облыстық арнайы мектеп-интернатында ерекше білімді қажет ететін 130-дан астам бала білім алады. Осы ретте өткен жылдың 42-інде балаларға білім беру инфрақұрылымын қолдау қоры қажетті құрал-жабдықтарды сатып алған. Тарих, география, бейнелеу және арнай мамандардың кабинеттері заманауи құралдармен, жиһаздармен жабдықталып, дидактикалық құралдармен толықтырылды. Сонымен қатар музыка кабинетіміз аспаптармен, спортзалымыз арнайы спорттық инвентарымен қамтамасыз етілді. 27 миллион 785 мың көлемінде қаражаттай жұмсалған екен. Сонымен қатар Атырауда жемқорлардан тәркіленген қаражатқа 2 мектеп салынуда. Бірі Ақжар 2 ауылында болса, екіншісі Бірлік 2 ауылында. 600 орындық 3 қабатты білім ошақтары биыл қолданысқа беріледі деп жоспарлануда. Ақжар ауылындағы мектеп 2021 жылы басталған болатын, және Бірлік ауылындағы мектеп те 2021 жылы басталды. Ақжар ауылындағы мектептікі қазір осы ақпан айында қолдануға беруге әзірлеп жатырмыз. Бірлік ауылындағы мектеп қазір жобалық сметалық құжаттаманы түзету жұмыстары аяқталғаннан кейін құрылыстар жанданып, жылдың соңына дейін аяқталып жоспарлап отырмыз. Екі мектепке барлығын қоса алғанда 6 миллиард теңгедей қаражат жұмсалып отыр. Жемқорлардан тәркіленген ақшаға өткен жылы ел бойынша 43 мектеп салынған, ал қор ашылғалы бері 150 миллиард теңгеден астам қаражат түскен. Руслан Құмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Ақтаудағы 31-ші шағын аудан өрнек тұрғын үй кешенінің тұрғындары қызмет көрсетуші компания жұмысына көңілдері толмайтынын мәлімдеді. Айтуларынша, пәтер иелері кооперативі өкілдері жұмысына салғырт қарап, жүктелген міндеттерін дұрыс атқармайтын көрінеді.
7 жыл бұрын пайдалануға берілген мына үйде күрмеу шешілмеген мәселе көп. Шаруа шашетектен болса да кооперативтің тындырып отырған жұмысы жоқ дейді тұрғындар. Айтуларынша үй қолданысқа өткелі жөндеу көрмеген. Ауыз су қысымының жоқтығынан жоғарыға көтерілмейді. Ал пәтер иелері бұл мәселені шешпек болып арнайы сорғы сатып алған. Алайда нәтижесіз. Бұл жерде тұрғанда 2019-дан бері тұрып келе жатырмын. 2019-дан бері мен бұл жерден ремонт көрген жоқпын. Әрлеу мына үйлерді жөндеу, даже ең кішісі мына электроэнергияға лампочка келіп қойылған жоқ подъезге. Сосын подъездеріміздің төбесі түсіп атыр. Ол екінші, үшінші бізде 5-ші этажға су жетпейді. Су мысалы жарты сағат келсе, 2 сағат жоқ. Енді соның бәрін жөндеу үшін біз Чапканов Дәуіт Мырзаға барсақ, ЖЭК-ке оксиден толыққанды нәтиже шығара алмадық. Ал пәтер иелер кооперативінің басшысы Көктембе тұрғын үй кешеніне жөндеу жұмыстары жүргізілетінін жеткізді. Сондай-ақ қордаланған мәселелерді тұрғындармен бірлесіп шешетінін айтты. Қазіргі уақытта 5-ші қабатқа, 4-ші қабатқа су барып тұр. Бірақ та енді жаңа жиналыстың қорытындысы бойынша тұрғындардың айтуы бойынша кешке таман судың қысымы төмендеп кетеді. Ол мәселе бойынша біз Каспий жылу суарнасыға хатпен шығамыз, аяқпен барамыз, сол мәселені шешуге жұмыстанамыз. Тұрғындар жиналыста біраз мәселе көтерді, соның ішінде подъездің жаңарту, тазалау, ремонттың мәселесі. Оған жауабым амашылық болса, осы қыстың сезоны бітіп, сәуір айында 6 подъезге де ремонт жасауға біз дайын боламыз. Кооператив басшысы атқарылатын жұмыстар легін тізбектеп, алдағы уақытта жасалуына уәде берді. Ал тұрғындар болса, әзірге қызмет көрсетуші компания басшысы берген уәденің орындалуын күте тұрудан басқа амал жоқсың айылы. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Атырауда биыл 36 мың адам жұмыспен қамтылмақ. Оның 10 мыңға жуығы тұрақты қызметке орналасады. Сонымен қатар 9345 азаматқа атаулы әлеуметтік көмек тағайындалады. Оған 770 миллион теңгедей қаражат бөлінген. Сондай-ақ 1800 жасты арнайы бағдарламалар арқылы жұмыспен қамту жоспарлануда. Одан бөлек 142 жас кәсіпкерге жеңілдетілген несие берілмек. Бұл бағытта 710 миллион теңгедей қаражат бөлінген. Облысымызда шетел жұмыс күш тарту арнайы квоталар бар. Біздер жыл сайын бұны төмендетіп келеміз. Былтырының өзінде 6200 шетел азаматы келетін болса, облысымызға реинвестиция жобаларға биылда біздер 4765 адамға дейін түсіріп отырмыз. Себебі бұл қалған осы жергілікті келешек кеңес жобасын босатылған мамандарымызды осы шетелді азаматтар алмастырып жергілікті кадрлардың үлесін арттыру мақсатында. Батыс Қазақстан облысында қуаттылығы 20 мегаватт болатын жаңа күн электр станциясы салынады. Бұл күн энергиясын электр энергиясына айналдыратын аймақтағы алғашқы құрылым болмақ. Станция Теректі ауданының Жайылма ауылында орналаспақ. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Батыс Қазақстан облысына қарасты Теректі ауданының пойымы атанған Жайылма ауылының маңында қуаты 20 мегаваттық электр станциясы салынады. Жеке инвесторлар есебінен жүзеге асатын жоба құны 20 миллиард теңгені құрап отыр. Станция құрылысы биыл басталмақ. Баламалы ток көздерін іздеуге көшкен біздегі энергетика басқармасы мамандары жоба толық жүзеге асса өңір тұрғындарының токқа тәуелділігі төмендейтінін атап өтті. Энергетика министрлігінің графиктің кестесіне сәйкес Батыс Қазақстан облысында жаңартылған энергия өнімдерін орналастыру бойынша Батыс Қазақстан облысында күн станцияларын салу бойынша аукцион өткен болатын. Сол аукционға сәйкес Батыс Қазақстан облысында бар қуаты 20 мегаватт болатын электр станция салу бойынша инвестор анықталған болатын. Аталған электр күн станциясын Теректі ауданының пойма ауылының төңірегінде салу жоспарланған. Жоспарға сәйкес жұмыстар биылғы жылы басталады. Екінші жартыжылдығында инвестордың сөздерінше. Бүгінде батыс өңірінде 5 электр энергиясын өндіруші өндіріс станциясы бар. 5 нысан өңірде 380 мегаватттық электр энергиясын өндіреді. Егер жасыл энергия көзін пайдаланатын жаңа жоба толық жүзеге асса, облыстағы ток қозының қуаттылығы 400 мегаваттқа толықпақ. Жандос Хамза, Айболат Жаппар, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы.
Ауру астан тамақ өнімін сатып аларда қауіпсіздігі және сапасын растайтын құжаттардың болуына сондай-ақ оларды сату және сақтау жағдайларына назар аударыңыз. Санитар-эпидемиологтар көше бойындағы жабайы базардан азық-түлік сатып алғанда абай болуға кеңес береді. Әдетте мереке күндері заңсыз сауда жиі ұйымдастырылады. Көшедегі дүңгіршектерде тауар сататын саудагерлерде рұқсат құжаттары болуы шарт. Эпидемиологтардың мәліметінше былтыр қалада күмәнді жерлерден сатып алынған өнімдер мен өзге де азық-түлікті тұтынудан 595 улану дерегі тіркелген. Тексеру ашу үшін біздерге бірінші жаңағыдай дәлелдемелер керек болады. Яғни шағым жазатын, шағымданатын болса, онда міндетті түрде жаңағы суретке түсіріп, видеоға түсіріп, чек болсын дәлелдемелермен әкелген жөн. Ақтауда үйін улаймын деп көршісінің екі сәбиін мерт қылған тұрғынға қатысты соттың үкімі жарияланды. Тағайындалған жаза 5 жылға бас бостандығынан айыру. Сот отырысына жәбірленуші тарап онлайн қатысты. Олар үкіммен толық келісетіндерін айтты. Естеріңізге сала кетейік, қайғылы жағдай өткен жылы қазан айының 21-і тіркелген еді. Қандаладан құтыламын деп үйін белгісіз препаратпен дезинсекция жасап кеткен Жанат Нұрсейітованың кесірінен төменгі қабатта тұратын көршісінің қос сәбиі уланып, ақыр соңында көз жұмды. Біреуі 10 айлық болса, екіншісі 2,5 жаста болған еді. Қалған бүтін бір отбасының 5 мүшесі ауруханадан бірақ шыққан болатын. Бүгін сол іске қатысты соттың үкімі шықты. Сот отырысына айыпталушы Жанат Нұрсейітованың қорғаушысы мен жақын жуықтары қатысты. Ал қайтыс болған балалардың әкесі Жанболат Кемелденов онлайн жүйеде сот үкімін тыңдады. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестық кодексінің 382-387-390, 392-393-395-498-404 баптарын басшылыққа алып сот үкім етті. Нұрсейітова Жанат Шынжырбаевна қылмыстық кодексінің 304-ші бабы 3-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, оған осы бап бойынша 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Айыпталушы Жанат Шынжырбайқызы кінәсін толық мойындаған, жәбірленуші тараптың да кешірімін алған. Оның қылмысы сараптама қорытындысымен, айғақ заттарымен және басқа да іс материалдарымен толық дәлелденген. Жәбірленуші тарап соттың шешімімен келісетіндерін айтты. Бүгінгі айдың 18-індегі сот шешімімен мені толыққанды қанағаттандырылды. Ешқандай арыз шағым жоқ. Енді бүгінгі соттың отырысына қатыса алмадым, бірақ қатысқанда онлайн түрде жүйеде қатыстым. Енді бүгін кешегі октябрьдің айындағы 2023 жылы 21-індегі болған оқиға Шаймерден Мариям Жанболат қызының қызым және Шаймерден Берекет Жанболат ұлы менің екі балам, екі кішкентай қызым мен балам қайтқанына қайғылы жағдайға бүгінгі сот сол іс өз мәресіне жетті деп ойлаймын. Енді істің анық-анығына толыққанды қосылам, ешқандай арыз шағым жоқ. Істі болған Жанат Нұрсейітова Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 304-ші бабы 3-ші бөлігімен кінәлі деп танылды. Ол 5 жыл мерзімдік жазасын қауіпсіздігі барынша төмен мекемесінде өтейтін болады. Үй қамақ үкімі заңды күшін жойды. Бұдан бөлек Жанат Шынжырбайқызына жәбірленуші тараппен процестік шығынды өтеу туралы соттың шешімі шықты. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТТК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Атырау облысына қарасты Махамбет ауданы сотының судьясы пара алды деген күдік келінді. Бұл туралы Қазақстан Республикасының жоғары соты хабарлады. Судьяны Ұлттық қауіпсіздік комитетінің облыстағы департаменті мен өңірлік соттың ішкі қауіпсіздік бөлімі қызметкерлері ұстаған. 2,5 миллион теңгені қалтасына баспақ болған судья қазір алаяқтық бабымен тергелуде. Махамбет аудандық сотының судьясына қатысты алаяқтық іс-әрекеттер фактісі бойынша материал сотқа дейінгі тергеп-тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Күдіктіге қатысты процестік мәжбүрлеу шарасы қолданылмаған. Қазіргі уақытта екі ведомствоның бірлескен іс-әрекетімен сотқа дейінгі тергеп-тексеру жалғасуда. Оралда емханалардың бірінен өрт шықты. Оқиға бүгін таңғы сағат 9 шамасында нөмірі 4-ші қалалық емханада орын алды. Барлық қызметкерлер мен келушілер шұғыл эвакуацияланды. Төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша 1-ші қабатта орналасқан зертхана кабинетіндегі электр жылытқышта қысқа тұйықталу болып, салдарынан жиһаздар мен еден жабына отқа оранған. Өрт аумағы 3 шаршы метр. Зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнына 18 техника,
және 55 жеке құрам жұмылдырылды. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, ауа райының қолайсыздығына байланысты электр құрылғыларын қолданар кезде өрт қауіпсіздік талаптарын сақтауларыңызды сұраймыз. Ақтөбеде алданған үлескерлер көмек сұрайды. Олар уәде етілген баспанасын 3 жыл күтуде. Тұрғындар өздеріне арнап салынатын үйлерге 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат салыпты. Неліктен нысанды тапсыру мерзімі кешіктірілуде? Жергілікті билік үлескерлер мәселесін қалай шешпек? Айдос Мәлікұлы айтады. Кәусар тұрғын үй кешенінде 140 пәтер жалға берілуі тиіс. Жоба 3 жыл бұрын басталыпты. Қазір бизнес серіктестерге алаяқтық іс бойынша айып тағылған. Бірақ үлескерлер, олар жауапкершіліктен құтылып кетіп, не қаржымыз, не баспанамыздан айырылып қаламыз ба деп қорқады. Алаяқтық жолымен өз компаниясын қайтыс болған бұрынғы серігіне қайта рәсімдейді. Сот бүкіл компанияны оған береді деген азаматтық сот шешімі бар. Біздің шарттарымыздың бәрін жоймақшы. Өткен жылы әкімдікте жобаға 350 миллион теңге салған инвестор табуға көмектесті. Алайда Ақтау сотының алдыңғы мәмілелерде жарамсыз деп тану туралы шешімнен кейін кәсіпкер өз ақшасын қайтарып ала алмаймын деп қорқады. Осы облыс прокуратура арқылы мына біздің Ақтау қаласындағы әріптестерімізбен сөйлесіп осыған қарсылық білдіргелі жатырмыз. Үлестік құрылыс Ақтөбедегі ең өзекті мәселелердің бірі. Қазір тек қала бойынша 11 сақалды құрылыс бар. 540 үлескер проблемалық объектілерге 3,5 миллиард теңге салған. Өңірде тіпті құрылыс кооперативтерінің мәселелерін шешуге арналған жол картасы әзірленді. Аяқталмаған 6 үй үшін инвесторлар табылған. Шенеуніктер қалалық әкімдік базасында үлескерлердің мәселелерін шешетін Елорда құрылыс аналогы бойынша жаңа компания құруға шешім қабылдады. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТТК Қыркүйек телеарнасы Ақтөбеден. Орал қаласында қысқы сырғанақ маусымы ашылды. Биылғы қыс маусымының кешігіп басталуына байланысты қалалық спорт бөлімі сырғанақ алаңдарын уақытылы жабдықтай алмағандарын айтады. Қазір шаһарымызда ашық аспан астындағы мұз айдындары бірнеше орында құйылып жатыр. Сонымен оралдықтарға қызықты қысқы демалысты қай жерлерде тегін өткізуге болатындығы туралы тілшіміз айтып береді. Қыс сырғанағы мен қызық. Орал қаласында жыл сайын желтоқсан айынан басталатын сырғанақ алаңдарын жасақтау жұмыстары бұл бір айға кейінге сырылып, қыс ортасы ауғанда ғана құйылып жатыр. Жалпы қаламыздың 9 жерінде мұз айдыны жасақталып жатыр. Енді ауа райының биылғы қолайсыздығына байланысты, жауын шашынның көп болуына байланысты, күннің жылылығына байланысты жаңағы кешірек бастадық. Мердігер қазір біте аяқта келді, мұз айдындарын жасақтап. 9 жерден басты бөлек қаламызда Тұңғыш президент алаңында және Юнист стадионында мұз айдындар құйылып жатыр. Біздің мұз айдындарымызға жалпы тегін қала халқы, қала тұрғындары тегін тебеледі. Қалада ақылы мұз айдындарының қатары көбейгенімен оған күн сайын балаларын жіберуді көп ата-ананың қалтасы көтере бермейді. Ата-аналар үшін балаларына сырғанақ алаңдарының өздерінің үйреншікті үйлерінің ауласында болғаны абзал. Мердігерлер әкімдіктен бөлінген 3 миллион теңгеге тұрғындарға тегін сырғанауға 9 мұз айдынын құйған. Список объектов, которые уже готовы. Бізге берілген тізім бойынша нысандарды жасақтау жұмыстары аяқтала келді. Атап айтар болсақ, Назарбаев даңғылындағы 203 үйдің, Ларина көшесіндегі 225 үйдің, Құрманғазы көшесіндегі 150 үйдің алдына, Қадыр Мырзалы көшесіндегі 4-ші және 7-ші үйлердің ауласына, Матросов көшесіндегі 52-ші және 54-ші үйлердің аулаларына, Құрылысшы шағын ауданындағы 29-ші, Деркөлдегі Далия көшесіндегі 7-3 мекенжайына мұз айдын толық құйылып болды. Ал Зашаған кенті мен құс фабрикасы шағын аудандарындағы сырғанақ алаңдары құйылып жатыр. Бірер күнде бітеді. 300 мыңның үстінде тұрғыны бар қалаға бар болғаны 11 сырғанақ алаңының аздығы етері сөзсіз. Мұз айдындарының көптігі өрендеріміздің қысқы спорт түрлеріне қызығушылығын да оятары аян. Жандос Хамза, Эльмира Рахмешова, Болат Жағыппар, Александр Крабрев, ТДК, 42 телеарнасы. Орал қаласында православ діні өкілдерінің шомылу рәсімін өткізуге арналған 12 орын анықталған. Бұл туралы төтенше жағдайлар департаменті мен Орал қалалық епархиясы өкілдерінің қатысуымен өткен өңірлік коммуникациялар алаңындағы брифинг барысында белгілі болды. Мамандар мереке қарсаңында қауіпсіздік шараларын туралы айтып берді.
Православтықтардың шоқыну мерекесіндегі дәстүрлі бір рәсім суға шомылу. Бұл күнде әр өңірде халық далаға шығып, арнайы белгіленген орындардағы ойыққа сүңгіп, қасиетті деп сенетін мұздай сумен ыдыстарында толтырып алады. Салқын суға түсу адам ағзасына пайдалы болғанымен, денсаулығында кінәрәтті бар жандар үшін аса қауіпті екенін есте сақтаған жөн. Бұл күні суға түсу шарт емес. Жай ғана қолыңыз бен бетіңізді сумен шайып, жусаңыз да болады. Бастысы мас күйде шомылуға болмайды. Барлық ережелерді алдын ала ескеру қажет. Қауіпсіздік шараларын сақтау мақсатында белгіленген орындарда төтенше жағдай департаментінің арнайы бөлімше мамандары, құтқарушы сүңгуіршілер, медициналық қызметкерлер кезекшілік етеді. Мамандар құтқару қызметінің өкілдерінсіз жалғыз және алкогольді ішімдік ішкен күйде суға түсуге болмайтынын қатаң ескертеді. Тұрғындарға қауіпсіздік шаралары бойынша естеріне салғым келеді. Қатты аяз, боран күндері тұрғындарға мүмкіндігінше далаға жаңа шықпауға, балалардың жаңа үлкендерсіз қарауынсыз жібермеуге, қыс кезінде жолдарға шығар алдында метеоролог ақпараттарды мұқият қарап алып, өздеріне назарға алу қажет. Дана Келебаева, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК Ақыр 2 телеарнасы. Алматы қаласында өткен 20-шы халықаралық Жәутіков олимпиадасынан атыраулық 9 оқушы жеңіспен оралды. Олардың 4-еуі қоланы қанағат тұтса, 5-еуі 2-ші орынға ие болды. Халықаралық жарысқа қатысқан 700-ге жуық оқушының 17-сі атыраулық. Бұл олимпиада мен үшін алғашқы халықаралық олимпиада болды. Олимпиаданың деңгейі өте жоғары. Өте басқа елдерден өте мықты оқушыларды көрдім. Олармен тәжірибе алмастық және есептерді олимпиададан кейін есептерді бір-бірімізбен талқылап, көптеген қызық ақпарат алдық. Болашақта алдымызда бірнеше олимпиадалар бар. Соларда жақсы деңгейде жазуға үміттенемін. Келесі жылдарда да осы халықаралық Жәутіков олимпиада сияқтысында көптеген орындар алуға тырысамын. Халықаралық Жәутіков олимпиадасы 2005 жылдан бері өтуде. Білім жарысын ұйымдастырушылар оқушылар арасында физика, математика ғылымын насихаттап, халықаралық ынтымақтастықты дамытуда түрлі елдегі мамандандырылған мектептер арасында достық қарым-қатынас орнатып, тәжірибе алмасуды мақсат етеді. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі. Сондай-ақ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Касперет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктер мен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісімен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекенжайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50-75-64, 8-747-590-33-47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. KKZ 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго.
көке немесе хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.